Сәлеметсіздерме, оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ыбырай Алтынсариннің Атымтай жомарт әңгімесі. Бүгінгі сабақта меңгеретіндеріңіз әдеби шығарманың жанрына қарай фабуласы мен сюжеттік дамуын сипаттау, көркем шығармадан алған әсерді сипаттап, авторға хат немесе өлең жазу. Бейне материалды тыңдап, зерделі сұраққа ұтымды жауап әдісі арқылы экранда көрсетілген сұрақтарға жауап беріңдер. Атымтай жомарт өзі есепсіз бай бола тұрып, күн сайын бір мезгіл үстіне ескі құсқы киім киіп, отын кесіп, шөп тасып жұмыс қылады екен. Бір күні өзінің жақын таныстары сұрапты дейді: «О, жомарт жан, Құдай берген дәулетіңіз бар. Ашқа тамақ, жалаңашқа киім, үйсіздерге үй болдыңыз. Сөйте тұрып, өз басыңызды кемшілікке салып, жете алмаған жарылша отын кесіп, шөп тасығаныңыздың мағынасы не?» деп сұрапты. Сонда жомарт айтты дейді: «Оған түрлі төрт себеп бар. Әуелгісі әдемі ат, асыл киім. Асқан дәулетті өне бойы әдет етсең, көңілге жел кіргізет. Сол желіккен көңілмен өзімнен терезесі төмен бейшаралардан жиреніп, көз салмай кем кетікке жәрдем беруді ұмытармын деп қорқамын. Екіншісі, бар бола тұрып, мен жұмыс қылсам, мұным кемшілік емес екенін біліп, кейінгілер ғибрат алсын дейім. Ал үшіншісі, күн сайын өз бейнетіммен тапқан бір-екі пұлға нан сатып алып жесем де, бойыма сол тамақ болып тарайды. Еңбекпен табылған дәмнің тәттілігі, сіңімділігі болады екен. Төртіншісі, Құдай тағаламның берген дәулетін өзімсініп, тиісті орындарына жаратпай, көбісін өзім ішіп жеп, өзім тұтынсам, мал берген иесіне күнәлі болармын деп қорқамын» деген екен. Әңгімеде қандай үлгі өнеге көрсетілген? Егер сен бай болсаң, не істер едің? Не себепті Атымтай жомарт дәулетті болса да, шөп тасып күнде еңбектенеді? Қазіргі заманның Атымтай жомарты қандай? Келесі кезекте теориялық білім айдары. Мұқият тыңдап, есте сақтап алайық. Әңгіме әдебиетте оқиғаны қара сөзбен баяндайтын шағын көркем шығарма жанры. Әңгіменің жанрлық ерекшеліктері оқиғаны баяндау тәсілі, композициялық, сюжеттік құрылысы, көркемдік жүйесі арқылы айқындалады. Әңгіменің көлемі шағын, кейіпкерлер саны аз, сюжет ұйтқысын құрайтын оқиғаның басталуы, шарықтау шегі мен шешімі болады. Онда адам, оның өмірі мен тағдыры аса маңызды деген оқиға жинақы беріледі. Мұнда бір айтылған жайларға қайта оралуға, тәптіштеп баяндауға, ұзақ суреттеуге орын жоқ. Әңгіме жанры аз сурет арқылы көп жайды аңғарта білетін айрықша көркемдік шеберлікті талап етеді. Оқиға көбіне бірінші жақта баяндалып, әңгімешінің оқиға тікелей қатыстылығын көрсетіледі. Ал Ыбырай атамыз шағын әңгіменің хас шебері деуге болады. Бейімбет Майлин, Жүсіпбек Аймауытов, Мұхтар Әуезов, Ғабит Мүсіреп сынды жазушылар да әңгіме жанрын дамытқан. Әңгімелері қазақ әдебиетіндегі осы жанрда жазылған үздік шығармалар. Қазіргі әңгіменің бастаулары халық ауыз әдебиетінде жатыр. Сонау көне заманнан ақ халық өзінің тұрмыс салты, күнделікті тіршілігі жайлы ауызша әңгімелер туғызып отырған. Сөз маржан айдарында әңгімеде кездесетін түсініксіз сөздердің мағынасымен таныс болыңыздар. Дүние, мүлік, байлық мағынасында. Көңілге жел кіру,
ауыспалы мағынада, бір нәрсеге елігу, желігу, еліру мағынасында. Кем кеттікке жәрдем беру. Жарлы кедей адамдарға көмек беру мағынасында жұмсалып тұр. Әбірет алу, ғибрат, өнеге, үлгі алу мағынасында. Түсіндірме сөздік әдісі арқылы экранда көрсетілген сөздердің мағынасын ашыңдар. Өз жауап нұсқаларыңызды экранда көрсетілген жауап нұсқасымен салыстырыңыздар. Жомарт – адам бойындағы ең ізгі қасиеттер – жомарттық, мейірімділік, қайырымдылық. Мақал мәтелдер келтіретін болсақ, байлыққа жомарттық жарасады. Жомарт бергенін айтпас, ер айтқанынан қайтпас. Жомарт болу кісіні сүйкімдетеді. Кең пейілді кем емес, тар пейілді кең емес. Қанағат, ынсап, қолдағы барына, қол жеткізген табыстарына риза болу мағынасында жұмсалып тұр. Араб тілінен аударғанда барына разы болу. Қанағат қарын тойғызар, қанағатсыз жалғыз атын сойғызар. Азға қанағат қылғанды барлық жерде сыйлайды. Дәулет, байлық, игілік қазына мағынасында жұмсалады. Келген дәулет кеткен бейнет. Дәулетіне қарай сәулеті. Еңбегің егіз болса, байлығың сегіз болады. Байлық түбі бақыл, қазына түбі ақыл. Бірінші тапсырма. Әңгімені сюжеттік композициялық құрылысына қарай талдап, кестені толтырыңыздар. Тапсырманы орындап болсақ, экранға назар аударайық. Оқиғаның басталуы – Атымтай Жомарттың еңбек етуі. Оқиғаның дамуы – халыққа қол ұшын беруі, кейінгілерге үлгі болуы. Оқиғаның шиеленісуі – бай бола тұра өзін басқалармен тең ұстауы. Оқиғаның шарықтау шегі – еңбекпен тапқан нанның зейнетін көруі. Оқиғаның аяқталуы – қолымдағы барымен бөлісуі. Екінші тапсырма. Сәйкесін тап әдісі арқылы берілген төрт себепті сәйкестендіріңдер. Екінші тапсырманың дұрыс жауап нұсқасына назар аударыңыздар. Бірінші себеп – көңілге желгіру. Екінші себеп – әбірет алу. Үшінші себеп – еңбектің дәмі. Төртінші себеп – күнәлі болу. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге, ықыл аспен тоқылық. Осы өлең жолдарында адамды мектепке тартатын бір жылылық бар, ия? Ия, Ыбырай Алтынсариннің мына өлең жолдарын тыңдасаң, дәл қазіргі күн туралы айтып жатқан сияқты. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аға, Ыбырай Алтынсарин қай кезде өмір сүрген? Ол 19-шы ғасырда өмір сүрген, қазіргі Қостанай облысында дүниеге келген. Елек,
Костанай, Торғай, Ырғыз уездерінде алғаш рет екі сыныпты қазақ мектептерін, орыскіде бастауыш мектептер үшін қазақ жастарынан оқытушылар даярлайтын мұғалімдер мектебін ашады. Ол кісі қазақ жастары арасынан экономика, ауыл шаруашылығы, қолөнер салаларына қажетті мамандар даярлайтын училищелер ашуға көп күш салған. Ол қазақ қыздары үшін Торғайда, Қостанайда, Ақтөбеде мектеп-интернат аштырған. Бүкіл өмірін ұстаздыққа арнаған. Балаларды оқу білімге шақырып, өлең, ертегі, әңгімелер жазған. Алғаш рет қазақ хрестоматиясы оқулығын құрастырған. Ол өнер білім туралы ғана жазған ба? Оның шығармаларының негізгі тақырыптары өнер, білім, адамгершілік, махаббат, достық, еңбек, мейірімділік, әдептілік, табиғат. Мен оның талаптың пайдасы, әке мен бала, шеше мен бала, аурудан аяған күштірек, әдеп, бай баласы мен жарлы баласы, бақша ағаштары, таза бұлақ, басқада көп деген әңгімелерін оқыдым. Сізге сол әңгімелердің ішінде ең қатты ұнағаны қайсысы? Бұлардың бәрі де өте жақсы әңгімелер. Мен Алтынсариннің мақалмен аяқтайтынын атам. Мысалға, әкемен бала әңгімесін айтып берейін. Біргісі 10 жасар баласын ертіп, егістіктен қайтып келе жатады. Бір кезде жолда жатқан сынықтағаны көріп, баласына алып жүрші дейді. Баласы сынықтағаны қайтеміз деп алмайды. Әкесі өзі еңкейіп алады да үндемей жүре береді. Темірші ұсталарға кездесіп, тағаны соларға сатып, ақшасына шие сатып алады. Жолда шиені бір-бірлеп түсіріп тастап отырады. Баласы үндемей еңкейіп алып жеп келе жатады. Бір кезде әкесі, көрдің бе, бағана бір рет еңкеуге ерініп едің, есесіне 10 рет еңкейдің. Аз жұмысты қиынсынсаң, көп жұмысқа тап боларсың. Азға қанаға тұтпасаң, көптен құрғаларсың дейді. Таза бұлақ әңгімесіндегі үш жолаушының тастағы жазуды оқып, өз пікірлерін білдіруі маған ерекше ұнады. Әсіресе, көңіліңді, бойыңды осы бұлақтай таза сақта. Көңілің сол секілді сыртқа ашық көрініп тұрсын дегенін, мен еш қашан ұмытпай есте сақтап жүретін болам. Ыбырай Алтынсарин өз кезіндегі ғана емес, қазіргі замандағы адамдарды да тәрбиелеп отырған нағыз ұстаз екен. Қазірден бастап өзімде оқып танысайын. Қайталайық. Ыбырай Алтынсарин қазіргі Қостанай облысында дүниеге келген. Елек, Қостанай, Торғай, Ырғыз уездерінде алғаш екі сыныпты қазақ мектептерін, орыскіде бастауыш мектептер үшін қазақ жастарынан оқытушылар даярлайтын мұғалімдер мектебін ашады. Ыбырай қазақ жастар арасынан экономика, ауыл шаруашылығы, қолөнер салаларына қажетті мамандар даярлайтын училищелер ашуға көп күш жұмсайды. Ол қазақ қыздар үшін Торғайда, Қостанайда, Ақтөбеде мектеп-интернат аштырған. Бүкіл өмірін ұстаздыққа арнаған. Балаларды оқу білімге шақырып, өлең, ертегі, әңгімелер жазған. Алғаш рет қазақ хрестоматиясы оқулығын құрастырған. Оның шығармаларының негізгі тақырыптары өнер, білім, адамгершілік, махаббат, достық, еңбек, мейірімділік, әдептілік, табиғат.
Мысалы, талаптың пайдасы, әке мен бала, шеше мен бала, аурудан аяған күштірек, әдеп, бай баласы мен жарлы баласы, бақша ағаштары, таза бұлақ, басқа да көптеген әңгімелері аталған тақырыптарда жазылған. Үшінші тапсырма. Соңғы сөзді мен айтайын әдісі арқылы эссе жазыңдар. Бүгінгі заманда атымтай жомарт секілді адамдар бар ма? Бүгінгі заманның атымтай жомарттары қандай адамдар? Олардың қандай ізгі істерін байқадыңдар? Өз ойларыңды шағын эссе түрінде жазыңдар. Көлемі 80-100 сөз. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.